Ұлытау облысында жыл басынан бері 55 адам қайтарымсыз грант ұтып алған. Солардың бірі Қаламқас Әбдікәдірова. Ол Ұлытау ауданы орталығында шағын наубайхана ашты. Осылайша жылдар бойы аса тасын Жезқазғаннан тасыған тұрғындардың мәселесі шешімін тапты. Ұлытау селосы облыс орталығынан 130 шақырым қашықта орналасқан. 3000-ға жуық тұрғыны бар елді мекенде бұған дейін наубайхана болмаған. Нан өнімдерін Жезқазғаннан таситын. Жаңадан ашылған шағын наубайхана осы олқылықтың орнын толтырды. Мұнда күніне 500 бөлке нан пісіретін нысанды кеңейтуді де жоспарлап қойған. Қазір біз Ұлытау ішіндегі ауылдың ішіндегі магазиндерге 7-8 магазиндерге әр магазинге 60-70 штуктан күніне тасимыз. Күніне заказ бойынша. Кейде олар көп беріп жатады, енді оған үлгермейміз. Кейін үлкейтіп, жаңағы селолық округтерге тассам деген план бар. Селолық округтің өздері егінді, мысалы, қарагенгер бәрі бізден келіп алып кетеді қазіргі күннің өзінде. Наубайхана толық күшіне енген соң аудан орталығын нанмен қамту көрсеткіші артады. Жақын орналасқан ауылдарға да жеткізу жолдары қарастырылып жатыр. Нанның бағасын реттеу мақсатында жергілікті билік кәсіпкермен шарт жасап, әлеуметтік ұн бөлу жағында пысықтап қойған. Бұл тараптан енді бізде Ұлытау СПК-дан арзандатылған ұн беру мәселесі бар, ол жақ қарастырылған және де берілет. Тек бұл кісілер өздері тасымалдап алуғаны қажет болып отыр. Сонымен қатар арғаты дамыту керек болса, бизнесті дамытудың 2025 бағдарламасы бар. Осы арқылы қатысуға болады. Облыс әкімдігі тағайындаған грант Қаламқас секілді тағы 54 жас кәсіпкерге берді. Олардың жартысы ауылдық жерлерде тұратын жастар. Басымдықты өндіріс саласы, IT саласы және туризм саласы деп анықтап белгілеп отыр. Қатысушылар жастар осы үш бағыттағы бизнес жобаларын күшлеп тұрып, сықтап алып келетін болса, оларға өзінің идеяларын қаржыландыруға қайтарымсыз гранттар аясында мүмкіндіктер жоғарылықта болады. Бизнес идеяның көлемі мен маңыздылығына байланысты қаралған қаржы көлемі әртүрлі. 1 миллион теңгеден 7 миллион теңгеге дейін. Биыл алғаш рет бастау алған жоба қазір нәтиже беріп бастады. Сондықтан келер жылы грант көлемі 2 есе артады дейді мамандар. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы.